بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه يستعين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم قرمت كرون من در بوغن درس مزده قسيت قدرتنا تاخر برنا عرنا بودرمز غمرون قصولق بين اتكذب الله تعالى نن رازلغن تابوده خلاغن مسلمان بالاسشن ين قسيت تتن ол әрине қадыр түні. Қадыр түні ең жақсы түн. Алла Тағала оны берекелетті. Онда Құранды түсіріп, басқа түндерден қадыр түн ерекше қылды. Сондай-ақ ол түнді мың айдан артық етті. Ал мың ай 83 жылға тең келе деген. Құран кәрімде қадыр түнінің қадыр қасиеті мен артықшылығын түсіндіретін Лейлатул Қадр деген сүре бар. Қадр түнінің өзге түндерден, тіпті өзге күндермен айлардан артықшылығы сол, ол түні жер бетіне өте көп періштелер түседі. Періштелер жай ғана түспейді. Олар жердегі ізгі мұсылман құлдарға ең рахымдылардың рахымдысы ұлы Алла Тағаладан қайыр береке мен мол жақсылық ала түседі. Хадис шәріпте пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллам айтады, қадыр түні жерге түсетін періштелердің саны жер бетіндегі майда тастардан да көп болады дейді. Тағы бір хадисінде ол түнгі түскен көп періштелерге жердің беті тарлық етеді делінген. Сондай-ақ осы түннің қадыр деп аталуының өзінде терең бір мән мағына жатыр. Бұл түнде қадірлі үмметке қадірлі кітабымыз түскен. Үмметтің қадірлі болатындығы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи салам Жәбірейіл періштеден өз үмметі туралы сұрағанда ол Алла елшісінің саллаллаху алейхи салам екі нәрсеменен сүйіншілеген болатын. Жәбірейіл періште былай дейді. Алла Тағаланың жәннатына сен кірмейінше ешбір пайғамбар кірмейді. Және сенің үмметің кірмейінше ешбір үммет жұмаққа кірмейді деп сүйіншілеген еді. Олай болса, бұл түнде қадірлі үмметтің қадірлі пайғамбарына қасиетті Құран түсті. Құран Кәрім мұсылмандар өміріне басшылық ететін пайда мен зиянның, жақсы менен жаманның, тура жол мен адасудың ара жігін ажыратып беретін баға жетпес қасиетті құнды кітап. Олай болса, мұсылмандар үшін бұл кітап түскен түннің қадірі аса жоғары екендігі сөзсіз. Ғұламалар арасында Қадыр сүресінің түсу себебі бойынша түрлі пікірлер бар. Солардың бірінде былай делінген. Бірде Алла елшісі саллаллаху алейхи салам Исраил ұрпақтарынан бір кісінің Алла жолында мың жыл бойы қару асынып жүрген жайлы хабар береді. Сонда мұсылмандар оған таң қала және қызыға қарайды. Сонда Алла Тағала, шынында біз Құранды Қадыр түнінде түсірдік. Қадыр түні не екенін білесің бе? Қадыр түні мың айдан қайырлы деген аяттар түсірді. Екінші бір нұсқада былай делінеді. Исраил ұрпақтары заманда бір кісі болды. Ол түні бойы Аллаға құлшылық етіп, ал күндіз кеш батқанға дейін Алла жолында күреседі екен. Осы әдетін тап мың жыл бойы жалғастырды. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллам осы хабарды сахабаларға жеткізгенде артынша Алла Тағала Қадыр сүресін түсірді дейді. Ендеше Қадыр түнін дұрыс пайдаланған адам мың ай бойы Алла жолында қару асынып
ел қорғаған адамнан да, күндіз түні тоқтаусыз құлшылық ететін адамнан да мол сауапқа ие болмақ. Демек, небәрі 100 жылдың ары берісінде ғана өмірі бар біздей үмбет үшін 1000 жылға татырлық түннің нәсіп етуі Алла Тағаланың мұсылман үмбетіне, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның үмбетіне берген үлкен бір нығметі деп айтуға болады. Аталмыш сүреде Қадір түнінің не екенін білесің бе деген аят бар. Осы аяттың мағынасы, бұл түннің қаншалықты ұлық екендігін сен білмейсің ғой деген мағынаны білдіреді. Қадір түні 1000 айдан қайырлы деген аятқа келсек, былайғы жұрт көп мән бере бермейтін бір мәселе бар. Біз Қадір түні 1000 айдан қайырлы дейміз де қоя саламыз. Бірақ оның мәні әлдеқайда тереңде жатыр. Бұны Қадір түнінде жасалған әрбір іс-әрекет, құлшылық өзге уақытта 1000 ай тоқтаусыз жасағаннан да артық деп түсіну керек. Мысалы, бұл түнде Құран оқысақ, 1000 ай бойы тоқтаусыз Құран оқығанмен тең болады. Бұл түні намаз оқысақ, 1000 ай бойы намаз оқығандай боламыз. Басқа ізгі амалдарымыз да сол секілді еселенеді. Енді өзіңіз елестете беріңіз. 1000 ай қарапайым арифметикалық жолмен есептесегеннің өзінде 83 жылдық мерзімді қамтиды екен. Ал 1000 деген санды араб халқы негізінен өте көп деген мағынада қолданған. Сондықтан Құранның Қадір түні 1000 айдан қайырлы деген аятындағы 1000 сөзі де өте көп деген мағынаны береді. Бұл жағдайда ол сан одан да көп ол өсу мүмкін. Қадір түнінде Алла Тағала адамдардың келесі жылғы тағдырын, яғни өмірі мен өлімін, ырзық несібесін бақытты немесе бақытсыз болуын жазады. Араб тілінде қадір және тағдыр сөздерінің түбірлескендігі де осыны аңғаруға болады. Қарапайым тілмен айтқанда, бұл тағдырлар жазылатын түн дегенді де білдіреді. Қадір түнінде бүкіл періштелер жер бетіне түседі. Бұл туралы аталмыш сүреде періштелер мен рух түсіріледі деген аят бар. Олар бұл түнді ғибадаттармен өткізген миллиондаған мұсылмандардың шын ықыластарын, ниеттерін байқап, тілек дұғаларына әумин, әумин деп, ал қиямет қайымда Қадір түніндегі жасаған ғибадаттарымызға, құлшылықтарымызға куә болады. Қадір түнінің нақты уақыты белгілі емес. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның хадис шәріптері Қадір түні Рамазан айының соңғы 10 күннің бірі екендігіне, әсіресе тақ күндерін іздеу керектігін меңзейді. Ғалымдардың көзқарасы бойынша бұл түн Рамазан айының тақ күндерінің біріне, әсіресе 27-ші түніне сәйкес келеді. Алла Тағала адам баласын тек қана өзіне құлшылық етсін деп жаратқан. Сондықтан мұсылмандар күнделікті өмірлерін құлшылықпен өткізуге тырысады. Олай болса, 1000 түннен қайырлы бұл түнде құлшылықтар жасап, нәпіл және қаза намаздарын оқып, Құран оқып, тәубе етіп, кешірім тілеп, отбасымыз бен туған-туыстарымыз үшін дұға жасауға болады. Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам былай дейді: кімдегім Қадір түнін артықшылығына сеніп, Алла Тағаладан сауап күтіп, құлшылықпен өткізсе, оның өткен күнәлері кешіріледі деген. Айша анамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан былай деп сұрайды: о Алланың елшісі, Қадір түнінде қандай дұға жасайын деп сұрағанда пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам былай дейді: Аллахума иннака афуун тухибул афуа фафу анни. Алла Тағалам, сен кешірімдісің, кешіруді жақсы көресің, менің күнәларымды кешіре гөр деп дұға етуге кеңес береді. Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде
Лейлетул Қадри хойру мин алф шахр деді. Яғни мың айдан артық бір ғана түн. Расында пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламның үмбеті бақытты үмбет. Өйткені Құранда Алла Тағала кунтум хойра умматин ухрижат лин-нас деді. Сендер адамдардың ішінде, үмбеттердің ішінде ең жақсы болып жаралдыңдар дейді. Яғни пайғамбарымыздың үмбеті бізге айтып отыр. Біз ең жақсы үмбет болып жаралдық. Алла Тағаланың бізге берген нығметі көп. Оның біреуі тәуба. Егер пенде істеген күнәсін мойындап, өкініп, шынайы жүрегіменен Алла Тағаладан тәуба сұраса, Алла тәубасын қабыл етеді. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейһи вассаламның алдындағы шариғаттарда тәубаның шарттары әртүрлі болады. Тіпті біреу күнә істеген болса, тәубасына келу үшін жаңа өзін өлімге қию керек болады. Сонда ғана Алла кешірген болады. Ал пайғамбарымыздың үмбетінде тәуба тек қана жүрекпенен шынайы нәрсеге ниет қылып істеген нәрсеге өкініп тәуба қылса, Алла қабыл етеді. Және Алланың берген нығметтерінің бірі Қадір түні. Қадір түні мың айдан артық қып қойды. Бір ғана түн оның сауабы өте үлкен. Сол күні бір жағдайы жоқ адамға садақа берсеңіз, 83 жыл бойы өмір бойы садақа бергеннің сауабын аласыз. Сол күні шынайы жүрегіңізбен екі рақат түнде нәпіл намазын оқысаңыз, өмір бақи екі рақат нәпіл намаз оқыған сауабын аласыз. Бұл Қадір түні пайғамбарымыздың үмбетіне берілген үлкен нығмет. Бұл түнді мұсылман адам сағынышпен қарсы алады. Үлкен үмітпен қарсы алады. Адам баласының ең үлкен үміті ол ахиреттегі жәннат. Міне, сол үшін осы Қадір түнін үлкен үмітпен қарсы алып дайындала бастайды. Қадір түні Алладан шынайы жалбарынып, намаз оқып, дұға тілейді. Сол күндері жақсы қайырлы амалдар істеуге асығады. Қазақстанның барлық мешіттерінде осы күндері Қадір түні халық көптеп жиналады. Тіпті мешіттің ішіне сыймай сыртындағы аулаға дейін толады. Яғни сол күні келіп Қадір түні Алладан дұға тілейді. Сол жиылған жұртқа имамдарымыз уағыз айтады. Бірігіп түндегі нәпіл намазын оқиды. Елдің амандығын, абаттылығын Құдай Тағаладан сұрайды. Елдің бірлігін сұрайды. Бұл елді, халықты біріктіретін түн. Алла Тағала осы түндері қылған дұғаларымызды қабыл еткей. Алла Тағала Рамазан айында ұстаған оразаларымызды, Қадір түнінде жасаған дұға тілектерімізді қабыл етіп, елімізге, жерімізге берекетін жаудырып, халқымыздың ауызбіршілігі мен ынтымағын арттырып, жақсылығын нәсіп еткей.